құқық қорғау органдарының жұмысына өзгерістер қажет. Сонымен қатар әр полицей жазалаушы орган өкілі емес, адамның досы һәм ақылшысы болуы шарт. Ішкі істер органдарының қызметін жаңа форматқа көшуді күні кеше елбасы өз жолдауында сөз еткен болатын, істің жаңашыл технологияларсыз ілгерілемейтіні сөзсіз. Бұл бағыттағы жұмыс бірнеше жыл бойы қолға алынып, жемісін беріп отыр. Ертіс өңірінде цифрлық технологияларды енгізудің арқасында әкімшілік және ауыр қылмыстар саны азайып, оларды ашу көрсеткіші артқан. Қоғамда қылмыспен күресте алдыңғы шетте жүретін полицейлер жазалаушы емес, қиын жағдайда көмекке келуші деген түсінік орнығу керек. Бұл туралы мемлекет басшысы өз жолдауында дөп басып айтты. Все сотрудники должны пройти переаттестацию. Кто это не пройдет, только лучшие должны остаться, остальные уйти и набрать новых людей после аттестации. В-третьих, будут внедрены новые современные форматы работы с населением. Кардинально изменены критерии оценки полиции. Надо перевести работу полиции на сервисную модель. В сознании граждан должно укрепиться, что полицейский не карает, а помогает в трудной ситуации. Батырбек Елемес Павлодардағы ірі білім ошақтарының бірінде 3 жылдан бері инспектор болып еңбек етеді. Осы уақыт аралығында 1000-нан астам оқушының ақылшысына айнала білді. Нәтижесінде мектепте кәмелеттік жасқа толмағандар бөлімінде есепте тұрған бірде-бір бала жоқ. Ең бастысы камера видео жетондар бізге көп көмектеседі. Бізге және оқушы, мектеп тарапында мұғалімдерге мысалы қадағалауға болады, оқушы бар немесе жүргендерін қоңырау кезінде мысалы давады. Автокөліктер дұрыс адалады, бөтен психологиялық әсер жүргізеді камера. Бұл үлгілі полиция учаскесінде әр инспекторға 5000 азаматтан келеді. Мөлтек ауданда 21000-нан астам адам тұрады. Бүгінде әр тәртіп сақшысын кез келген тұрғын біледі десек, артық айтпағандық болмас. Мақсат та сол, халықтың сенімінен шығу. Қазіргі уақытта полицейлер жұмыстарын жеңілдету үшін цифрлық технологияларды енгізген. Қылмыстың бетін ашуда бейнебақылау камералары мен өзге құралдардың орны бөлек. Электронды журналда адамның аты жөнінен бастап, телефон нөмірі, ұлты, тіпті елігінде қарудың бар жоғы туралы толық ақпарат бар. Біз қағаз басылықтан арылдық. Өте ыңғайлы. Бүгінде бұл шағын аудандағы тұрғындар туралы мәліметтер жинақталған. Ішкі істер органдарының қызметін жаңа стандарттарға көшіру мақсатында жергілікті полицейлер электронды құралдарды қолданып, қағаз басылықтан арылған. Нәтижесінде хаттамаларды толтыру уақыты 4 минутқа дейін қысқарды. Біздің қызметінің нәтижесінде 50 шақты, 50-ден бастап 100-ге дейін әкімшілік хаттамалар күнде-күнде толтыра береді. Бұл әсіресе жол ережелері бұзу бойынша, бұзу фактілері бойынша қолданып отырады. Сол маңайында әкімшілік құқық бұзушылықты анықталып, біздің қызметкерлерімен базаға бірыңғай енгізіледі. Бүгінде жергілікті полицияның әр қызметкері, яғни 600-ге жуық тәртіп сақшысы планшеттермен қамтылған. Басымдық жол патруль қызметіне берілген. Мамандар шаһардың қауіпсіздігін бақылау жүйелерімен қамтамасыз етіліп жатыр. Солардың бірі ұшу құралдары. Цифрлық технологиялар ішкі істер органдары қызметінің ажырамас бөлігіне айналды. Мәселен, осындай квадрокоптерлер облыс орталығында кең қолданысқа ие. Ал болашақта аудандық ішкі істер бөлімдерде ұшу аппараттарымен жабдықталмақ. Айта кетейік, бұл заманауи техниканың артықшылығы сол, мыңдаған адамның қатысуымен өтетін бұқаралық шараларды әуеден бақылауға мүмкіндік береді. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Алексей Мельницкий, хабар 24, Павлодар.